Елорданың сәнін кетіріп, қосымша жол айрықтар мен көшелер салу мақсатында бірнеше базарлар жабылатын болады. Бұл туралы қаланың бас сәулетшісі Нұр Отан партиясының қалалық филиалы ұйымдастырған жиында айтты. Виталий Селецкий тіпті сауда орындарының атын атап түсін түстеп берді. Естеріңізге сала кетейік, бүгін осы базарлардың жайы талқыланған шара өткен болатын. Қазір күні тек елорданың айналасында 24 базар шоғырланған. Ал олардағы жағдай айтпаса да белгілі, тек қадағалау және бақылау органдарының күшімен ғана сауда орындарының иелері заң талаптарын сақтап келеді. Ал жабылатын базарлардың орнында бірнеше саябақ ашылып, астаналықтардың серуендеуіне жағдай жасалады. 2011 жылғы жарлыққа сәйкес Қаражар екі базары жабылады. Бұл жерге жол төселіп, саябақ салынатын болады. Сондай-ақ жолда реконструкциялауға байланысты құлагерді де жабу көзделген. Осымен шектеліп қалмай Сәлем және Астана қамқор базарларының орнына айналма жол төсейтін боламыз. Осылайша тұрғындар үшін қосымша саябақтар ашылып, қала көшелерін кеңейту жоспарланған.